ислам діні кемел жүйе ретінде адам баласының барлық мүмкіндіктерін, шама шарқын, қабілет қарымын толықтай ескерген деп айта аламыз. Алла Тағала пендесінің мүмкіншіліктері қаншалықты екенін, нені алып жүре алатынын, қай мәселеде қиналатынын, қаншалықты жүк көтере алатынын бәрімізден әрине жақсы біледі. Сол себепті Құран кәрімдегі «Ля юкалифуллаху илля усаха» деген аят адам баласына Алла өзі шамасы келетін жүкті ғана берді деген мағынаны білдіреді. Міне осыдан келіп, біз ислам дінінің орташа болуға шақыратынын көреміз. Бұның барлығы хадистерде нақты айтылған, ислам орташа жол, орташа болу қажеттігі. Мысалы, Мұхаммед пайғамбарымыз алейхиссаламда өз өмірлік тәжірибелерінде қасындағы жақын сахабаларын сондай бір құлшылықта да қатты кетпекші болған уақыттарында әрдайым тізгіндеп, тежеп, исламның орташа жол екендігін үнемі ескертіп отырғанын көреміз. Атап айтсақ, бір жолы мешітке кірген уақытында керіліп тұрған жіпті көреді. Бұл не қылған жіп деген кезде Зейнеп анамыздың намазда ұстап тұратын жібі деген жауап естиді. Яғни былайша айтқан кезде Зейнеп анамыз құлшылыққа өте берілгендіктен әрі жағдай өзі өз түрегеп тұра алмаған уақыттарында сол жіптен ұстанып тұру үшін мешіттің ішіне жіп кергізген екен. Міне соны көрген кезде пайғамбарымыз алейхиссалам не дейді? Бұл жіптерді алып тастаңдар дейді. Яғни Алла Тағала адам баласына артық жүк жүктемейді. Өздеріңді қинамаңдар, өздеріңді шамаларың келмейтін іске мәжбүрлемеңдер. Сендер ешқашан да діннен асып кете алмайсыңдар. Діндегі өлшемдерді ұстана білу керек деген сондай бір өсиетін айтады. Айналып келген кезде исламдағы көрсетілген мөлшердің өлшемінің барлық уақытта да дұрыс екені осыдан көреміз. Сондықтан қызбалыққа салынып, я болмаса албырттыққа салынып, өзі шамасы келмейтін істерге жаңағыдай бекінуі адамның аса исламда құпталмайды. Кез келген нәрсенің әсіре болуы, кез келген нәрсенің шегінен асуы ол адамға жақсылық әкелмеген. Бұл дінде де осындай өлшем бар. Сенімде де, құлшылықта да әрдайым мұсылман адам орташа жолды ұстану керек, оның дүниесінен, дүниелік тіршілігіне де үлгеру керек, білім де алу керек, құлшылығында жасау керек, отбасында бағу керек, яғни барлық жағына үлгеріп, барлығын бірге алып жүретіндей сол орташа жолдан таймау керек.